сәлеметсіз бе, үшінші сынып оқушылары? Бүгін біз сіздермен математика пәнінің 66 сабақты бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы 10-ға және 100-ге көбейту және бөлу сабағы. Сабағымыз балалар, бірінші тапсырмаға қараймыз. Бірінші тапсырмада ежелгі және қазіргі уақыттағы ғимараттардың осы есептерді шығару арқылы неден салынғанын білеміз. Олай болса балалар, бізге 3 есеп берген. Мұнда біз бірінші қосуды орындаймыз, жақшаны орындаймыз, сосын бөлуді, сосын көбейтуді орындаймыз. Содан кейін барып ең соңында қосу амалын орындаймыз. Жақша да бізде 42 шығады. 42-тің 6-ға бөлсек 7, ал көбейтуде 8 пен 5-тің көбейтінсі 40. 40 пен 7-тің қосындысы 47. Сонда біздің ежелгі және қазіргі уақыттағы ғимараттар кірпіштен, тастан және ағаштан жасалған екен оқушылар. Олай болса балалар, сабақты жалғастырамыз. Бұл жерде бізге мынадай есептер берілген. 10 көбейту 2 тең, яғни көбейткен кезде балалар санды сонша рет өз-өзіне қосасың. Мысалы, 10 көбейту 2 десе, 10-ды өз-өзіне 2 рет қосасың. Немесе 10 көбейту 4 десе, 10-ды өз-өзіне 4 рет қосасың. Бұны біз өзімізге ыңғайлы қылып қысқартып, көбейту амалымен алмастырсақ болады. Енді жаңа сабақ осылай басталады балалар. Санды 10-ға көбейткенде берілген санның оң жағына бір нөлді тіркейміз. Ал бөлген кезде бір нөлді алып тастаймыз. Мысалы, суретке қараймыз. 1 мен 10-ның көбейтіндісі 10-ға тең. 4 пен 10-ның көбейтіндісі 40-ға тең. Ол үшіміз бірінші 4 пен 1-ді көбейтіп алдық, сосын бір нөлді тіркедік. Ал керісінше бөлген кезде нөлдерді алып тастаймыз. Міне балаларына тапсырмалар қараймыз. 230 мен 10-ның бөлінісі. Бұл жерде де нөлдерді алып тастағанда 23-ті 1-ге бөлеміз. Сонда 23 шығады. 570-ті 10-ға бөлеміз. Бұнда да нөлдерді алып тастаймыз. 27-ні 1-ге бөлеміз. 27 шығады. Дәл осылай жалғасып кетеді балалар. Енді 3-ші бағанда. 3-ші бағанда біз онда бөлгішке қараймыз. Бөлгіште 1 0 болса, бөлінгіштен 1 0 алып тастаймыз. Мысалы, бізге 400 бөлу 10 дейді. 1-1-ден 0 алып тастағанда 40-ты 1-ге бөлеміз. Енді олай болса оқушылар, ең соңғы есепке қараймыз. Оқулықта келтек ағаш 10 см, тақтай 400 см. Тақтай келтек ағаштан қанша есе ұзын? Қанша есе ұзын екен табу үшін бұл жерде 400 сантиметрді 10 сантиметрге бөлеміз. Сонда тақтай келтек ағаштан 40 есе ұзын. Бүгінгі балалар, сіздермен 10-ға және 100-ге көбейту және бөлу сабағы түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, қош, сау болыңыздар.